Қайырлы күн, қыздар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін мен үш түрлі жемістен атылмайтын ерекше компот жасадым. Құрамында алмасы бар, өрігі бар және сливасы бар. Осы үш жемісті пайдалана отырып жауып алдым. Бастысы, банкімізді жақсылап булап алсаңыздар, жеткілікті. 2 литр банкіге 4-5 данадан кішкентай алмамызды, одан соң сливамызды 4-5 дана, 4-5 дана өрігімізді салып, үстіне 200 грамм қантымызды қосамыз және қайнап тұрған ыстық суымызды құйып, бетін жауып, жақсылап шайқап, тексеріп, басын төмен қаратып, бір күнге қалдырасыздар. Мен өз басым қайнаған суды бір-ақ рет қана құйып, бірден жауып тастаймын. Ешқандай қантын қайнатып, ерітіп, оны төгіп, қайтадан су құю менде ондай жоқ. Дәл осылай әдіспен жылда жабамын және ол ешқашан да атылған емес. Бастысы, банкіңізді жақсылап жуып, парить етсеңіз, жеткілікті. Ал осымен атылмайтын үш түрлі жемістен жабылған компотымыз дайын. Ас болсын! Сіздермен бірге болған Әлден Гауһар. Парақшама тіркелуді, лүпіл басуды, өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздер компотты қалай жабасыздар? Өздеріңіздің әдістеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Және Инстаграм парақшасында да Әлден Гауһар 91.91 деп терсеңіздер, менің фудблог парағым ашылатын болады.